Сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Ұлбике, және менің каналымда жаңа Айдар Read with Ұлбике деген ағылшын тілі маманы болғандықтан әдістемеге байланысты жалпы оқушылармен қалай жұмыс жасау керек, осындай тақырыптарда кітаптарды оқып жатырмын. Және ең алғашқы осы тақырыптағы кітабым ол Penny Earth's 100 Teaching Tips. Алғашқы екі бөлімі шықты бұл Айдардың. Ол екеуінде де осы кітаптың бірнеше бетін оқыған болатынмын, және бұл видео үшінші бөлім. Алғашқы екі бөлімді осы видеоның астындағы сілтемелермен өтіп көре аласыз. Ендеше бастайық. Error correction. This is a controversial topic, but on the whole, the consensus today is that error correction helps learning. There are, however, occasional situations where we might prefer not to correct, and there are different ways of doing so, some more effective than others. Қатені жөндеу өте даулы тақырып, бірақ бұл әрине үйренуге көмектеседі. Дегенмен де кейбір сәттерде біз қатені жөндемеуді таңдаймыз, және оны әртүрлі жолмен жасауға болады, кейбірінің әсері мықты болады дейді. Ендеше кеңестерге қарайық. Do correct mistakes, correct sometimes during speech, get students to self-correct, draw attention to right answers. Қатені жөндеумен айналысыңыз дейді, кейде сөйлеп жатқан кезінде қатесін жөндеңіз дейді. Оқушылар өздерінің қатесін өзі жөндеуді үйренуі керек дейді, соны үйретіңіз, және дұрыс жауаптарға назарын аударыңыз дейді. Назарын аудартыңыз оқушылардың. Әрқайсына жеке тоқталып көрейік. Do correct mistakes. In most cases, if you are wondering whether you should or should not correct a mistake, do. Көп жағдайда, егер сіз сенімді болмасаңыз, мен қатесін жөндеуім керек пе, әлде жөндемей қояйын ба деген ой болса, жөндеңіз. There is quite a lot of convincing research evidence that error correction helps learning. And most learners, if you ask them, will tell you that they want you to correct their mistakes in both speech and writing. Бұл тақырыпта көптеген іздену жұмыстары жасалынған, және олардың көбі қатені жөндеу, үйрену процесіне көмектесетінін дәлелдейді дейді. Және көп үйренушілер, егер олардан біз сұрасақ, олар айтар еді, я, мен өзімнің қателерімді жөндегенін қалаймын. Мұғалімнің, яғни менің қателерімді көрсеткенін қалаймын. I remember running an interactive journal project with my students, during which they recorded their entries. Then I listened and recorded my responses. At the beginning, I didn't correct mistakes on the basis that what was important was the message, not the accuracy. After the first round, one of the students came and asked me to tell her if there were any mistakes in her speech in my recorded responses. I agreed and asked if there was anyone else who also wanted me to do so. The response was an anonymous yes, please. Бір кездері бұл кітаптың авторы интерактивті бір жоба ұйымдастырған өзінің оқушыларымен, және ол жақта әрбір оқушы өзінің жұмысын аудиомен жіберу керек болған. Ал мұғалім оларды тыңдап, өзінің соған жауабын береді. Басында ол мұғалім ешқандай да қателерді жөндеген жоқ. Себебі бұл жердегі басты приоритет ол сол жаңағы өздерінің пікірін дұрыс жеткізуде емес, жалпы жеткізуде деп есептеген болатын. Алайда бірінші кезеңнен кейін-ақ оқушылардың бірі мұғалімге жақындап, егер менің сөйлеген сөзімде қандай да бір қателер болған болса, маған айтыңызшы деп ұсыныс жасайды. Сол кезде мұғалім басқалардан да, егер сендер де сондай нәрсе қаласаңдар, мен сендерге қателерді жөндеп бере аламын десе, барлығы бір ауыздан я, біздің қатеміз болса айтыңыз деп жауап береді. Осы жерде әдемі сөзді үйреніп алуға болады. Anonymous. Anonymous дегеніміз, яғни бәрі бір ауыздан. This doesn't mean that you should correct every single error. Бұл дегенмен де әрбір қатені жөндеп отыруыңыз керек деген сөз емес. There are situations where just getting the message across is the priority, and you don't need to worry about mistakes. Жаңа алдындағы мен айтқандай, яғни кейде бізде приоритетте жалпы тапсырманы орындау, немесе ойындағысын оқушы жеткізгенін қалаймыз, және оның қателерін біз приоритетке қоймаймыз. And certainly you should not expect each correction to result in complete eradication of the mistake forever.
Және әрине біз әр қатесін жөндеген сайын ол оқушы сол қатеден толықтай арылады дегенге бізге ешқандай кепілдік бермейді. But making mistakes and having them corrected is one major avenue through which we learn, and it should be related to as such. Бірақ қате жіберу және оны жөндеу ол біздің үйрену процесіміздегі ең маңызды бөлім. Және біз оған көз жұмып қарай алмаймыз. So if a student makes a mistake, try to read it not as a failure, but as a learning opportunity. Егер үйренуші, яғни оқушыңыз қандай да бір қате жіберсе, оны ұятқа қалдырмай, немесе оны бір қандай да бір кемшілік ретінде қарастырмай, керісінше үйренуге жаңа мүмкіндік ретінде ұсыныңыз дейді. For example, did you notice that you said he a boy? You need to remember to put in is. He is a boy, rather than you got that wrong, you should have said. Мысалы, ойлайық, сіздің оқушыңыз he a boy деп айтты. Және сіз оған оны әдемі түсіндірсеңіз болады. Сен бағана he a boy деп айттың ғой, бірақ оның ортасында is деген етістік қалып кетті деп. Көп жағдайда мұғалімдер мынауың дұрыс емес, мына жерде мынандай қате бар деп қатты айтып қояды дейді. Яғни олай жасамауға тырысыңыз дейді. Толықтай келісемін, тіл үйрену кезінде біз барлығымыз қате жібереміз және қате арқылы біз үйренеміз, бірақ мұғалім қателерге көз жұмып қарамау керек. Мысалы, қараңыздар, қазіргі кезде бізде көпшілігімізде ғаламторға аксесс бар, доступ бар. Біз сондықтан көріп, сабақтарды сол жақтан үйрене берсек болады, тілді де сол жақтан үйрене берсек болады. Бірақ көп жағдайда үйренушілер неге мұғаліммен оқығысы келеді? Себебі олар өз бетінше үйренген кезде олар өздерінің қателерін білмейді. Ал бір қатені жиі қайталай берсе, ол fossilized errorға айналады. Яғни қатып қалған, сіңіп кеткен қате болады. Одан кейін ол деңгейі көтерілсе де, одан арылу өте қиын болады. Сондықтан да мұғалім қатені байқай алу керек. Және сол қатені дұрыс жөндей алу қажет. Яғни жөндеп жеткізу керек оқушыға. Бірақ мынандай бір жағдайлар болады. Жаңағыдай, мысалы, маған бір орта деңгейге бір үйренуші келген болатын. Өзі басында өз бетінше үйренген, кейін тағы да бірнеше басқа курстарға қатысқан, және қатып қалған қателері болатын. Ол қателерден біз арыла алмадық. Қанша жұмыс жасаймыз, ол әдетке айналып кеткен, ол сіңіп кеткен. Оны жасаймыз, жаттығу түсінеді, жазған кезде дұрыс орындайды, бірақ сөйлеген кезде қайтадан сол қателері шығып тұрады. Осындай fossilized error болмас үшін өтініш мұғалімдер, өздеріңіздің оқушыларыңыздың қателерін дұрыс жөндей біліңіздер. Ал үйренушілер, сіздерге айтамын, жақсы маманға жүгініңіздер. Келесі, correct sometimes during speech. You may have been advised never to interrupt students to correct when they are in the middle of speaking in a communication activity. But there are times when you can and should. Бәлкім сіз естіген шығарсыз, оқушы немесе үйренуші сөйлеп жатқан кезде оның сөзін бөлмей, қатесін жөндеме дегенді. Бірақ кейбір сәттерде біз олардың қатесін жөндей аламыз және жөндеуіміз керек те. It's true that correcting a student in the middle of their speech may be inappropriate. It may disturb the communicative flow and may distract or distress the student. Әрине бұл рас, егер біз оқушы сөйлеп жатқан кезде оны сөздің ортасынан бөлсек, ол дұрыс емес болып көрінеді. Сонымен қатар оның ойын бөлуі мүмкін, ол не айтып жатқанын ұмытып қалуы мүмкін. On the other hand, letting an error go by without comment may contribute to its fossilization. The student gets so used to making the error that it's very difficult for him or her later to substitute the correct form. Мінекей, мына жерде жаңағы fossilized error туралы айтып жатыр. Басқа жағынан, егер сіз ол қате жібере берсін, артынан жөндей саламын деген оймен үйрете беретін болсаңыз, ол сол қатеге үйреніп қалуы мүмкін. Жаңағыдай сіңіп кететін қатеге айналуы мүмкін дейді. Also, there are quite a lot of students who actually prefer to be interrupted and corrected as they are speaking rather than waiting and getting the feedback later. Сонымен қатар, кейбір студенттер, кейбір үйренушілер, олар сөйлеп жатқан кезінде өзінің сөзін бөлгеніне қарсы болмайды дейді. Керісінше, кейін күтіп отырғаннан көрі фидбэкті, олар бірден сол жерде алғысы келеді дейді фидбэкті, яғни мұғалімнің пікірін, қандай да бір қателер бойынша. So, there is no always or never here. It's one of those quick decisions that teachers are making all the time. Weigh up the pros and cons in a rapid thought process. If I stop the student now to correct an error, will I do more good than harm, or more harm than good?
Сондықтан да ешқашан да былай істеме, немесе үнемі тек қана былай істе деген қатып қалған заң жоқ. Бұл әрбір мұғалім өзі жеке қабылдайтын жылдам шешім. Сол сәтте оқушы сөйлеп жатқан кезде ойлану керек. Мен қазір бұның қатесін жөндесем, оған зияным тиеді ме, әлде керісінше мен оған көмектесемін бе деп. If it's a shy student who at last is opening his mouth and saying something, then of course you won't want to interrupt him. Әрине бұл оқушыларға да байланысты. Егер бір өзі тұйықтау келген оқушы енді аузын ашып, бір өзінің ойын айтып сөйлеп бастаған кезде, біз бірден оның қатесін алып жөндейтін болсақ, ол жабылып қалады одан ары қарай. Одан кейін сөйлемей қояды тіптен. If it's a confident one who talks all the time and is making a mistake that she should have known not to make, you may well stop her to point it out. Егер ол өзіне сенімді оқушы болса, еркін сөйлейтін, өзінің ойын ашық жеткізетін және қате жіберіп жатса, неге тоқтатып оның қатесін жөндемеске? Себебі ол оның өзіне деген сенімділігіне, өзін өзі бағалауына, немесе сабаққа деген құштарлығына ешқалай кері әсер етпесе. And there are lots of other considerations that might rush through your mind. How interested are the students in the content of this discussion? How much do they care about making mistakes? Is there an upcoming exam where they lose points for errors? And so on. Lose points for errors. Және тағы да басқа да ойларды біз өзіміз саралауымыз керек сол сәтте. Дәл осы сәтте оқушылар пікірталасқа қаншалықты құштар болып отыр, яғни олар сабаққа қаншалықты involved болып отыр. Оларға маңызды ма дәл қазір қателерін жөндеген, әлде маңызды емес пе? Алда келе жатқан қандай да бір емтихан бар ма? Егер олар дәл қазір жіберіп жатқан қателерін қайталаса, төмен балл алып қалатындай. Осының барлығы әрине мұғалімнің жеке өзінің саралауы және өзінің шешімі. One thing that can help you is being aware of the students' own preferences. It's a good idea to take a minute or two to ask them. Бұл осындай сәттерде, егер сіз шешім қабылдай алмай жатсаңыз, сізге не көмектеседі? Ол жай ғана 1-2 минутты алып, оқушылардың өзінен сұрау. Қателеріңді дәл қазір жөндейін бе? Әлде кейінге қалдырамыз ба деп. Толықтай келісемін. Мен ойлаймын, бұл негізі оқушыларға байланысты. Кейбір жаңағыдай тұйық оқушылар болса, өзі ойын әрең жеткізіп жатқан оқушылар болса, олардың сөзін білетін болсақ, алдында айтқанымдай, олардың құштарлығы жойылып кетеді. Сабаққа деген ынтасы су сепкендей басылады. Ал егер өзіне сенімді оқушы болса, және сіз оның қатесін жөндегеннен ол өзін қуыстанып ұялып қалмайтындай болса, онда неге жөндемеске? Сіз қалай ойлайсыз, әріптес? Get students to self-correct. What we want the students to remember is the correct form, not the mistake. So it's a good idea either to get them to self-correct or to ask them to rewrite the correct version after you have given it to them. Біз әрине оқушылардың қатенің өзін емес, дұрыс нұсқасын есте сақтап қалғанын қалаймыз. Сондықтан да оларды өзін өзі жөндеуге үйреткен дұрыс. Немесе қатесін жөндеген кезде қайталауын, немесе қайталап жазуын талап еткеніңіз дұрыс дейді. Probably the most common form of oral feedback is what's called recast. The teacher simply says the correct version of an error which has just been made without further comment. But there is evidence that is actually not very effective in getting students to notice and take on board the correct form. It appears that it's much better if there is some process that ensures that students have noticed that they've made a mistake and have understood what the correct form should be. Probably the best way is to get students to self-correct, but they can't always do this. The alternative is to ask them to say the correct version that you've given them and show they've understood it. Біз әдетте ауызша фидбек берген кезімізде, және ол recast деп аталады. Мұғалім дұрыс нұсқасын айтады, және осымен бұл әңгіме жабылады дейді. Бұл көп жағдайда ондай бір нәтижелі болмайды бұл әдіс. Себебі оқушылар оны ұмытып кетуі мүмкін. Сондықтан да кішкене практика жатқан дұрыс дегенге келтіріп жатыр бұл жерде. Ең дұрысы оқушыларға өзін-өзі жаңағы қатесін өзін-өзі жөндеуді үйрету, немесе бірақ олар бұны үнемі жасай алмайды. Сондықтан да сіз қатені жөндегеннен кейін, дұрыс нұсқасын айтқаннан кейін, керісінше оқушылардан сұрасаңыз болады. Ал енді неге дұрысы бұлай болды, сен маған түсіндір деп. Сол кезде олардың ойында жақсы сақталуы мүмкін.
The same is true for written feedback, and students themselves are probably aware of the fact. I once asked a set of teachers in a course of mine to do a survey of their students' preferences as regards oral and written feedback. One of the questions in the questionnaire ran, do you think it's a good thing if the teacher makes you rewrite a written assignment after it's been corrected? To the surprise of the teachers, a substantial majority of the students, including some quite young ones, said yes. You might try asking your own students and see what they say. If you are interested in looking at other findings from this survey, see the second reference below. Мұнда жазбаша фидбәк туралы айтып жатыр. Бірде осы кітаптың авторы Penny бірнеше мұғалімнен сұраған болатын бір шағын жұмыс жасауға, яғни анкета секілді. Сол жақта оқушылардың қалауларын, қандай олар пікір алғысы келеді өздерінің жұмысына, ауызша ма әлде жазбаша ма деген сұрақ бойынша. Сол кезде көптеген оқушылар, тіпті олардың ішіндегі ең кішкентайлары да, мен жазбаша фидбәкті алғым келеді деп айтқан екен. Сонымен қатар мынандай бір сұрақ болған екен ол жерде. Егер мұғалім сенің қатеңді жөндегеннен кейін сол енді дұрыс нұсқада сол тапсырманы қайтадан орындататын болса, сен келісетін бе едің деген сұраққа сол көпшілігі иә деп жауап берген екен. Сондықтан да осы әдісті қолданып көрсеңіз болады. Яғни оқушы бір нәрсеге қате жауап берді, сіз оны дұрыстадыңыз, қайтадан соның жауап беруін талап етесіз, енді дұрыс нұсқада. Немесе жазбаша бір жұмысы орындады, сіз қателерін ашып көрсеттіңіз, және ол сол жұмысты қайтадан орындайды, бірақ енді дұрысырақ. Менің ойымша бұл уақытты көбірек алады, бірақ егер ешқандай да асығыстық болмаса, және оқушылар үшін де, мұғалім үшін де бұл приоритетте болса, бұны да қолдануға болады. Егер осындай идеялар сізге қажет болса, мұнда бізде екінші референс берген екен, яғни мұнда сілтеме тұр. Осы Penny Дің тағы да бір кітабы болу керек. A Course in English Language Teaching деп аталатын 91-94 беттері дейді. Draw attention to correct answers. In most cases, it doesn't naturally occur to us to comment on something correct in students' production, but it's a great learning opportunity. Көп жағдайда біз оқушылардың дұрыс жасаған жұмыстарына мән бермейміз, бірақ бұл да үйрену процесінің маңызды бір бөлігі дейді. Яғни дұрыс орындаған жауаптарына мән беру. This could be defined as providing error correction without the error, just drawing attention to correct or appropriate language. Тура алдындағы айтқан әдісіміз сияқты бұл, бірақ біз енді назарды қателерге емес, керісінше дұрыс жауаптарға аударамыз. In the discipline section, there is a tip saying compliment good behavior. Естеріңізде болса, біз алдында тәртіп деген бөлімде жақсы мінез көрсеткен үшін, яғни сабақта өзін жақсы ұстаған үшін оқушыларға жылы-жылы лебіз білдіріңіз деген кеңес болған еді. This is the same sort of thing, but its purpose goes a good deal further than simply making the students feel good and reinforcing desired behaviors. Of course, when you draw attention to language that has been used correctly and appropriately by a student, that student will naturally be pleased, but it also has two further positive results. Тура сол сияқты, бұл әдісте соған ұқсайды, бұл кеңес, бірақ мұнда біз оқушылардың өзін дұрыс ұстағаны үшін, сабақта жақсы іс-әрекеттер жасағаны үшін емес, дұрыс жауаптар бергені үшін, алдыңғы сабақтың сөздігін қолданғаны үшін оларды мақтаймыз. Және бұл бізге екі позитивті нәтижені беруі мүмкін. The first is the learning of the item by the rest of the class. It's really nice to be able sometimes to use students' own written or spoken production as a source of new language, or as a basis for reinforcement or review, rather than your own speech or the text from the course book. Students are likely to respond positively and notice the item well, and there is the feeling, if he, she can do it, so can I. Өте керемет, мына әдіс қараңыздар. Былай айтады. Оқушы, егер бір оқушы, қараңыз, жаңа бір сөзді қолданған болса, айтайық, оны сіз үйреткен жоқсыз,
ол өзі бәлкім бір жерден үйренді, сабақта қолданды, және сіз оны байқадыңыз, сіз соның қолданған сөздігін басқа оқушыларға да үйрете аласыз, басқа оқушыларға да көрсете аласыз. Мысалы айтайық, бір жігіт сабақтағы жаңа сөзді қолданды, айтасыз, мінекей жаңа, бұл бала мынадай сөзді қолданды, білесіңдер ме, бұл қандай мағынаны береді? Және олар өздерінің гессеңін айтуы мүмкін, одан кейін сіз оның мағынасын түсіндіресіз, және барлықтарыңыз содан кейін практика жасайсыздар. Сонда олар сабақтан тыс, яғни сабақ бойынша шектелген сөздікті емес, жаңа бір нәрсені үйренеді. Сонымен қатар, жаңағы сіз мақтаған оқушының сабаққа деген ынтасы артады, және басқа оқушылардың бойында, егер оның қолынан келсе жаңа сөзді қолдану, менің қолымнан да келеді деген сенім пайда болады. Шағын тапсырма, яғни шағын бір жұмыс, бірақ қаншалықты оның әсері мықты. The second is that if students know you are going to comment on good things as well as mistakes, that's going to help motivate them to write more freely and to speak with more confidence in front of the class. Екіншіден, сіз егер сабақ барысында тек қана қателерін айтпай, сонымен қатар дұрыс қолданған жаңа сөздігін бір фразаларында көрсететін болсаңыз, оқушылар сондай жаңа дүниелерді көбірек қолдануға тырысады, себебі оларды да мақтағанын қалайды. Сонымен қатар олар өздерін еркінірек ұстай бастайды. Here is an example from my own fairly recent experience. In an EAP, English for Academic Purposes, course I teach in my college, participants give presentations on their research interests, supported by slides. Мұнда өзінің басынан өткен бір оқиғаны айтып жатыр. Пенни EAP деген курс жүргізеді екен колледжде, академиялық мақсаттағы ағылшын тілі деген. Және сол курстың қатысушыларына мынандай бір тапсырма берген екен. Өздерінің жаңағы ғылыми жұмысының тақырыбында олар презентация жасау керек еді. Және сол презентацияны қорғау керек. As they are speaking, I note down positive aspects of their presentation, language, style, design of the slides, etc., as well as mistakes or awkward expressions. Және олар өздерінің презентациясын қорғап сөйлеп жатқан кезінде, мен олардың презентациясының, яғни сол жалпы солардың жұмысының жақсы тұстарын жазып алып отырдым. Мысалы, олардың қолданған сөздігі, қолдану стилі, презентацияның дизайны, сонымен қатар олар қандай да бір қате жіберген болса, оны да жазып алып отырдым дейді. And I referred to both in the following feedback session. Және одан кейінгі берген фидбагымда сол екеуін де атап көрсеттім. It has become a popular routine singled out in participants' feedback as a particularly useful feature of the lesson. Және бұл біздің бір дәстүрімізге айналып кетті дейді. Мен де тура солай жасаймын. Негізі сабақ кезінде оқушылардың тек қана қателерін емес, алдыңғы видеода айтқан болатынмын, қателеспесем, олардың қолданған жаңа фразаларын, бір қызықты бір нәрсесін байқап қалсам, мен оны түртіп аламын да, міндетті түрде фидбак берген кезде айтамын, бағана мынандай оқушы, мынандай үйренуші, мынандай фразаны қолданды, мен байқадым, жарайсың, дұрыс қолдандың, әдемі қолдандың, дөп түстің деген секілді жақсы пікірлер айтуға тырысамын. Games, ойындар. Games that involve engaging with the language are useful for raising motivation, especially, though not only for younger classes, but they need to be carefully selected or designed to make sure they do in fact work, that they are both gamey and learning rich. Ойындар әдетте шабыт береді үйренушілерге, көбіне жас үйренушілерге қолданамыз біз ойындарды, бірақ тек қана оларға емес. Және ойындарды біз таңдаған кезімізде өте мұқият болуымыз керек, себебі олар расымен де қызықты және үйренуге көмектесуі керек. Make sure games are fun, check games are learning rich, keep games simple, involve all or most students, have more than one winner. Interesting. Let's learn. Make sure games are fun. Ойындар расымен де қызық болуы керек. Check that your game is in fact a game, something which involves some kind of fun challenge. Яғни ойын расымен де ойын ретінде өте қызық болуы керек, балалардың қызығушылығын арттыру үшін. Let's play a game, said a teacher I once observed. I'll say a word, you write it down.
After a few such games, the students groaned whenever the teacher said, let's play a game, and the word lost its meaning. Бірде бір сабаққа қатыстым, дейді кітаптың авторы. Ойын ойнайық деп айтты мұғалім. Мен бір сөз айтамын, сендер соны жазасыңдар дейді. Және осындай типтегі ойындардан кейін оқушылардың қызығушылығы жойылып, көңіл күйлері түсіп, ойын ойнайық деген фраза өзінің мағынасынан айырылды, дейді. The point about a game is that it has some kind of challenge that is fun to overcome. Sometimes this is simply competition with an opponent or opposing team, but more often in the classroom it's created by setting a task that is obviously easy, but whose achievement is limited by rules. For example, find out what I have in my hand, but you can only ask yes or no questions. Or I'll give you all sorts of simple commands, but you must only obey the command if I also say please. Ойынның негізгі мақсаты ол бір ішінде бір өзінің бір қиындығының болуы. Сонымен қатар ол қиындықты жеңу балаларға қызық болу керек. Мысалы, ол әдетте қарапайым жарыс, қарсы бір адам болады, немесе қарсы топ болады. Бірақ көп жағдайда бүкіл сыныпқа арналған ойындарда бір тапсырманы беруге болады. Ол тапсырма оңай, бірақ қандай да бір заңмен шектелу керек. Мысалы, менің қолымда не бар екенін табыңдар дейді, бірақ тек қана я, не жоқ деп жауап беруге болатын сұрақтарды қоя аласыңдар дейді. Бұл жай ғана болжам ойыны. Немесе мен сендерге әртүрлі қазір іс-әрекеттерді істеулеріңді сендерден сұраймын, бірақ сендер оны мен тек қана сөйлемнің соңына өтінемін деген сөзді қоссам ғана жасаңдар дейді. Simon Says деген ойын бар, соған ұқсайды, бірақ кішкене өзгеше. Сонда мысалы айтуы мүмкін, мұғалім орнынан тұр, қолыңды сүрт, дәптеріңе бір санды жаз деп, бірақ соңында өтінемін деген сөзді айтпаса, оқушы оны жасамау керек. Өте қызық. The problem with the teacher's so-called game above was that it was no fun. If she had said, I'll say 6 words straight off without pausing, see if you can remember and write down at least 2 of them, then there is an element of challenge in choice in the activity becomes more game-like. Алдында айтылған мұғалімнің ойын туралы ойынға қатысты мәселесі ол әрине қызық емес болғандығында. Егер ол былай айтқанда қызығырақ болатын еді дейді. Мен сендерге қазір тоқтамай 6 сөз айтамын, сендер соның ішінде қаншауын естеріңде сақтап, дәптерлеріңе жазып ала аласыңдар, көрейік деп айтса, балаларда қандай да бір челлендж болады. Олар, вау, 6 сөздің ішіндегі бірнешеуін жаттап алуым керек, соны жазуым керек, бір жарыс іштерінде қызығушылық пайда болады. A lot of routine activities can be made into games by adding this element of challenge. Көптеген қарапайым біз жасап жүрген жаттығуларды біз ойындарға айналдыра аламыз дейді. Тек челлендждің бір тамшысын тамызып. Let's consider, for example, the standard activity of practicing vocabulary by making up a sentence that contextualizes it. As it stands, this is pretty boring, but it gets to be more game-like if you add a condition. Make up a sentence, but it must use 2 of the words on the board. Or, but it must be a true statement about yourself. Or, but it must be obviously untrue. Or simply add a time limit. You have exactly 2 minutes. How much of the task can you do in that time? Тура мен жасайтын бір ойынды айттым мына жерде, бірақ мен оны ойын форматында емес, жалпы жаттығу ретінде беремін. Енді менде кішкентай балалар емес қой, менде әдетте оқушыларым мектеп мұғалімдері. Былай дейді, мысалы, сөздікке практика жасап жатырмыз, және оқушыларға біз әдетте қалай тапсырма береміз. Жаңа сөзбен сөйлемдер құрастырыңдар дейміз. Бірақ бұл іш пыстырарлық. Сондықтан да кішкене ойынға ұқсататын болсақ, былай жасауға болады. Жаңа сөздерді көрсетеміз, мысалы тақтада айтамыз. Сөйлем құрастырыңдар, бірақ 2 сөзді бір сөйлемде қолдануларың керек дейді. Немесе құрастырған сөйлемдерің өздерің жайлы рас болу керек. Немесе керісінше сөйлем толықтай өтірік болу керек, бірақ оның өтірік екені анық болу керек. Немесе уақыт қосып қоюға болады, 2 минуттың ішінде қанша сөйлем құрастыра аласыңдар көрейік деген секілді. Менде миксап деген ойын бар. Бұл ойында мен жаңа сөздердің тізімін беремін оқушыларға.
бекіту қажет сөздікті. Және олар алдымен әрқайсысымен мысал құрастырады, одан кейін екеуін қосып бір сөйлем құрастыру керек, сосын үшеуін қосып бір сөйлем құрастыру керек, сосын төртеуін қосып бір сөйлем құрастыру керек. Шынымен де fun және challenging. Check games are learning rich. It's important that the students are not only having fun playing the games, but also getting some benefit in terms of language learning. This isn't always obvious, so you need to check. Ойындар міндетті түрде нәрсені үйрету керек. Жай ғана ойын ойнап, көңіл көтеру үшін емес, ол тақырыпқа сай, қандай да бір мақсатты орындауы керек ойын. There are many games that keep students happily occupied, but the actual language learning or review involved is, if you think about it, minimal, and playing them is probably a waste of lesson time. A lot of word games are like this: word search, hangman, word jumbles, find short words from the letters of a long word like international. If you analyze how the time is being used, you find that more than half of it is spent searching and puzzling rather than finding and solving. And even when there is a solution, there is little or no engagement with the meaning or use of the word found. So I would recommend using this only for short fillers or for keeping a restless class occupied at the end of the day. Көптеген ойындарды оқушылар қуана-қуана орындайды, бірақ егер ол ойындардың қаншалықты үйрену процесінде маңызды екенін қарасаңыз, олардың әсері минималды дейді. Тіпті сабақтың уақытын текке кетіру болып та саналады. Мысалы, сөзді табу, бір сөздің мағынасын табу, word jumbles, hangman деген секілді ойындар, немесе бір ұзын бір сөз беріп қоямыз да, осы сөздің ішінен қанша сен тағы сөз таба аласың деген секілді ойындар, олар жай ғана уақытты текке кетіреді, себебі олар ештеңеге үйретпейді. Бұл ойындарды ойнап жатқан кезде оқушылар көп ойланады, бір нәрсені іздейді, бірақ олар бір мәселені шешпейді, бір жаңа бір нәрсені үйренбейді дейді. Сондықтан да бұндай ойындарды жай ғана сабақтардың арасында бір көңіл көтеріп алу үшін жылдам қолдануға болады, немесе өте бір шулы сынып болып жатса, сол сыныптың назарын сабаққа аударту үшін, бір жинап алу үшін оларды ойнатуға болады дейді. In contrast, guessing games involve students in using the language meaningfully and practicing interrogative forms. They are creating and understanding questions and answers in English all the time the game is going on. Ал керісінше, болжамды талап ететін ойындар, олар оқушылардың бойында ойлану, жаңа сөйлемдерді құрастыру, сұрақты түсіну және ағылшынша жауап беру сынды дағдыларды қалыптастырады дейді. Себебі олар сұрақ құрастыру керек қой. Мысалы, сіз айтасыз, менің қолымда дәл қазір не бар деп тұрып тұрсыз дейік, артыңызға жаңағы бір затты. Олар сұрақтар құрастыру керек. Ондай жағдайда олар неге жұмыс жасайды? Another family of learning rich games is those that invite playful responses to a cue. The challenge is for students to brainstorm as many imaginative, original, or funny ideas as they can. For example, мұнда бізге тағы да осындай үйретуді көздейтін ойындардың бірнеше түрлерін берген. Көрейік. How many uses can you think of for a tin can? Tin can дегеніміз алюминді мынандай ыдыс, әдетте ішінде тәтті жүгері болады, жасыл бұршақты салып қоятын мынандай сұрақтар қойыңыз дейді. Мысалы, осындай кішкентай ыдысты не үшін қолдануға болады? Тек қана тамақ салу үшін емес, басқа тағы қандай дүниелер үшін қолдануға болады. What do you think this doodle represents? Doodle дегеніміз бір шимайлап салған бір нәрсе. Жай ғана мысалы тақтаға бір нәрсенің суретін салып, сұрасаңыз болады. Қалай ойлайсың, бұл не ол? Бұл нені білдіреді деген секілді. What has just happened to these people shown in pictures? Сурет көрсетуге болады және сұрауға болады. Қалай ойлайсың, бұл адамдарға не болды? How many different reasons can you think of for opening a window? Терезені ашуға не себеп болуы мүмкін? The winners are those individuals or groups who produce the most original ideas in the opinion of the teacher. Alternatively, you can just play the game for the fun value of the contributions with no specified winner. Жеңімпаздарды немесе топты жеңген кім көбірек қызықты идеялар айтты, мұғалім шешеді әрине. Бірақ кейбір ойындарда бір нақты жеңімпаз жоқ.
қылып ойындарды ұйымдастыруға болады дейді. Keep games simple. Ойындар қарапайым болу керек. Avoid games that have a lot of stages and take ages to explain or need elaborate materials. Time taken to explain or distribute and collect materials is time taken away from the game itself. Көптеген кезеңдерден тұратын немесе түсіндірілуі қиын ойындарды қолданбағаныңыз дұрыс. Себебі оларды түсіндіруге кеткен уақыт қызығушылықты сөндіреді. Жалпы ойынға деген қызығушылықты. It's best to use games that you can explain and demonstrate very quickly and then do with minimal further organization of materials. Ережелерін түсіндіру оңай, сонымен қатар аз ғана материалды талап ететін ойындарды қолданғаныңыз дұрыс. Otherwise, you may find that a lot of the time you have allotted for the game is spent explaining the different stages of the game and answering questions or distributing and later collecting boards, cards, dice, and so on. Себебі, сіз тым көп уақытты түсіндіруге жұмсауыңыз мүмкін, немесе оқушылар түсінбей қалса тағы да сұрақтар қою мүмкін, оларға жауап беріп отырасыз. Немесе сіз тым көп затты қолдансаңыз, ол ойынды жасау үшін артынан сол заттарды жинауға да тым көп уақыт кетіруіңіз мүмкін. An example is the game bingo. Each student has a card divided into 5 by 5 squares, each square with a target picture or word in it. The teacher has a stack of cards similar to these squares. He or she selects one at random and calls out the word. A student who has it on his or her grid claims it and covers or marks it on his or her grid. The first one to complete a 5-square line calls out bingo and is the winner. Мысалы, бинго ойында әрбір оқушының қолында 5-ке 5 бөлінген бір карта болады дейді. Әрбір бөлімі оның бір нақты бір суретпен немесе сөзбен белгіленеді. Және мұғалімнің де қолында карталар болады, соларға ұқсайтын ол бір картаны таңдайды да сөзді айтады, және сол сөз жазылған немесе сол сөздің суреті бар оқушы айтады, менде бар деп соны белгілеп алады, және қай оқушыдан мұғалім атаған 5 сөзде шығады, ол бинго деп айғайлайды және жеңімпаз болады. Мұнда әрбір оқушыға жаңағы сол карталарды беру керек, оның артынан жинау керек. Here is a simple alternative version which I learned from Andrew Wright. Andrew Wright деген есімді кісіден үйренген осыған ұқсас бір ойыным бар дейді. Write up 15-20 words on the board that you want to review and ask each student to choose and write down 5 of them. Және тақтаға 15-20 жаңа сөзді жазыңыз дейді, немесе бекіткіңіз келетін бір сөздікті, және әрбір оқушыға айтыңыз, осының ішінен 5-еуін таңдап өзіне жазып алсын. Call them out or give definitions or translations and as the students identify their own words, they cross them out. The first to cross all of them out calls bingo. It's the same game, the same fun value, similar type of practice, but so much easier and quicker to organize. Енді сіз сол 15-20 сөздің ішінен өзіңіз сөздерді атаңыз дейді, немесе мағынасын беріңіз, ал оқушылар сол өзіне жазып алған 5 сөздің ішінде ол сөз бар ма, соны анықтауы қажет. Сіз айтқан сөздің ішіндегі көбісі бар оқушы жеңімпаз болады. Тура жаңағы бинго ойыны секілді, бірақ қызығырақ және оңайырақ және тиімдірек. By the way, the same principle of keep it simple applies to your own preparation. Try to avoid games for which you have to prepare lots of bits of paper or card, unless, of course, you are fairly sure you will use them repeatedly in the future. In this case, it's worth laminating, such as cards or paper, so they will last longer, and saving a digital version on your computer. Және қарапайым қылып жаса деген дүние ол сізге де байланысты. Сабаққа дайындалған кезіңізде де тым көп қағаздарды шығарып уақытыңызды кетірмеңіз дейді. Бірақ олай жасасаңыз болады, егер сіз оларды кейін тағы да айналдырып қолдана алатын болсаңыз. Сондай кезде ғана оларды ламинаттап, қырқып уақытты кетіруге болады. Involve all or most students. Try to make sure that your games have all or most of the students actively playing them rather than single individuals. Ойындарды ойнатқан кезде 1-2 оқушы ғана емес, сыныптың үлкен бір бөлігі немесе бүкіл оқушы сол ойынды ойнауын қадағалаңыз.
Games that directly involve only one or two students, while the rest look on, not only lead to less learning, but also tend to be less interesting and fun for all concerned. An example is team games, where one team representative comes to the board to perform a task and gain a point for their team, while everyone else is inactive. So try to adapt games so that most or all of the students are active for most or all of the time. Егер ойынды бір не екі оқушы ғана белсенді болатын болса, ойын барысында, ондай жағдайда бұл сабақты қызығынан айырады. Егер ойынды тек қана бір не екі оқушы ғана белсенді түрде ойнайтын болса, ондай жағдайда сабаққа деген қызығушылық кетеді. Мысалы, айтайық, сіз топтарға бөлдіңіз, бір тапсырма бердіңіз, бірақ сол топтың ішінен бір ғана адам сол тапсырманы түсіндіреді, немесе сол тапсырманы қорғайды, ондай жағдайда қалғанның барлығы оны тыңдап отыру керек. Жоқ, бұндай ойындар тиімді емес дейді. In the usual version of Simon Says, for example, usually anyone who does the action when they shouldn't is out and sits down. Мысалы, Simon Says деген жаңағы алдындағы айтылған ойын болды ғой, ондай жағдайда бір тапсырманы дұрыс емес орындаған болса, ол оқушы ойыннан шығып кетеді. Сөйтіп күтіп отырады басқаларын дейді. But to increase participation, tell students to keep playing and continue until you feel they or you have had enough. Then they have to tell you how many times they got it wrong. Бірақ оларды ойыннан шығарып тастағаннан көрі, соңына дейін ойнай беруіне рұқсат беріңіз, бірақ ойын барысында қанша рет қателескенін өздері санап отырсын, және ойын біткеннен кейін сонымен бөліседі. A lot of full class games, like guessing games, for instance, involve everyone potentially, but only one at a time. So once students have got the idea through a full class demonstration, let them play it again in small groups. More students will participate, and even if they lapse in mother tongue or make occasional mistakes, the quantity of practice of English and the fun will improve. Мысалы, бүкіл сыныпқа арналған ойындар, жаңағы болжам ойыны сияқты, менің ойымда қандай жантуар бар дәл қазір деген секілді. Ол барлық оқушыны қатыстырғанымен, сонымен қатар соның ішіндегі біреуінде белсендірек қылады. Сондықтан да оны былай ойнауға болады. Мысалы, бүкіл сыныппен ойнайсыз, сіз бір нәрсені жасырасыз, олар табады, болжайды, айтады өздерінің пікірлерін, одан кейін сіз оларды шағын топтарға бөлесіз де, соның ішінде олар кезек-кезек бір адам өзі ойынша бір нәрсені жасырып көрсін. Сонда барлығы да беріліп ойнайды осы ойында. One more technique to improve the quantity of participation in any game which involves multiple contributions, guessing or brainstorming lots of possible solutions, is to skip the procedure where students raise their hands and you nominate one to speak. Just let everyone call out their questions or ideas freely as they occur to them, and you respond to contributions as you catch them. Obviously, you can't easily do this in big or rowdy classes, but when you can, many more students are active and there is greater game momentum. Тағы да бір әдіс, бүкіл оқушының қызығушылығын ұстап тұратын, ол оқушылардан қолын көтеріп, өзінің ойын айтуды талап етпеу дейді. Керісінше, барлығы өздерінің пікірлерін айта берсін, сіз қайсысын естідіңіз, соған жауап бере беріңіз дейді. Сонда көптеген оқушылар белсенді болады. Соңғысы, have more than one winner. Бір ғана жеңімпаз емес, бірнеше жеңімпаз болсын дейді. In games that involve competition and there can be only one winner, some students will often be disappointed and less likely to enjoy the game, particularly the younger and or less advanced ones. Егер ойында бір жарыс болып жатса, және ода тек қана бір жеңімпаз болатын болса, басқа оқушылардың көңілі қалып кетуі мүмкін. Одан кейін олар бұл ойынды қызық емес деп есептеуі мүмкін. Сондықтан да бізге басқа да жолдарын көрсетпекші. I don't use competitions in class very much. At least not those that result in one winner for the reason given above. I prefer team games when a whole team feels they won rather than a single student. Мен өзімнің сабағымда жарыстарды көп қолдана бермеймін дейді Penny Earl, себебі жаңа алдында айтып кеткендей. Маған әдетте топтық ойындар ұнайды дейді. Ондай кезде бір топтың ішіндегі бірнеше оқушы, яғни өздерін жеңімпаз ретінде санайды. Alternatively, I tweak standard competitive games to ensure several winners. For example, мен қарапайым кәдімгі жарысты талап ететін ойындарды өзіме ыңғайлап аламын дейді.
Қалай? Мысалы, Simon says, I played in the way described in tip 24 rather than continuing until only one player is left, and then proclaim that the winners are those who made a mistake never or only once. Simon says ойынында жаңағы 24-ші кеңесте айтып кеткенде жасаймын дейді. Яғни соңында бір адам қалғанша ойнамаймын дейді. Керісінше бәрі бірге қосылып ойнай береді, бірақ біткеннен кейін маған жауаптарын айтады. Қанша рет қателесті. Және мен айтамын, жеңімпаз адамдар, олар бір рет қателескендер немесе тіптен қателеспегендер деп. Bingo ойыны. I use the version described in tip 23. The first person to call bingo is a winner, but then I keep calling out the words, and the last student to cross out their last item and call bingo are also winners. That way there are 2 or more winners. Bingo ойынында да 23-ші кеңесте айтқандай жасаймын дейді. Ең бірінші бинго деп айтқан оқушы әрине жеңімпаз, бірақ ол жалғыз жеңімпаз емес. Мен одан кейін ойынды тоқтатпаймын. Ары қарай айта беремін, тағы да бір не екі немесе тағы да бір оқушы жеңімпаз болғанға дейін. Then there are competitions where students compete against themselves rather than against others. For example, say things about a picture. In groups, students are given exactly 2 minutes to say everything they can about a picture, while the secretary notes a tick for each sentence contributed. Then they count up ticks. The second time round, they do the same with another picture with the goal of beating their previous record. Normally, everyone wins. For more games, see the reference below. Мынандай жарыстарды да ұйымдастырады екен, бұл кітаптың авторы. Мұнда олар бір-бірімен емес, өздерімен жарысады. Мысалы, бір суретті беремін дейді, және осы сурет бойынша олар көптеген сөздер айту керек, немесе сөйлемдер айту керек, және олар негізі алдын ала берілген жаңағы сөздер мен сөйлемдер. Қасындағы оқушы оның қаншалықты сол сөздердің барлығын айтқанын белгілеп отырады. Одан кейін келесі суретте тағы да солай қайталанады. Сонда ол оқушы өзінің көрсеткішін күшейтуге, өзінің көрсеткішін жақсартуға тырысады дейді. Ондай жағдайда барлығы да жеңімпаз болады. Тағы да ойындар қажет болса, мынау кітапты оқуға бізге кеңес беріпті. Грамма туралы келесі видеода айтамын. Бүгінге осы, өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. See ya!